Күн ашыбасын, құрметлі жамағат. 21-ші өмірні эминасы коронавирус ауру бізге де жеткенді. Алғын да бүгіллікте де аңа инанмағала кеслерін сақларға ізлемегелі ентті түбейділі. Аны амалтын ауру бектен бек жайылып барады. Бізні часаны аз болған халқа ол ұлы жарсу салырға болылықты. Қырал башчыла маданиятны, адабиятны айтылып тұрған адамлары, қырал телевидение бұла милетке үйде тұрығыз, кесігізге да қалғаллаға да ауруыны жұқтырмағыз, жаймағыз деп айтыр керекли қалмағандыла. Айтылғанға инанған, жорыққа мизамға сиынған, үйінде тұрған башын аурудан сақлайды. Алай болмай алғарақ замалладача еркін жүрігелі, бұ қатерсіз ауруыны қапқанына түшеділі. Әлімле врачыла айтқанға көре, бұ адамны өпкелеріне бек қатылған ауруды. Шекер, диабет, жүрек ауруладан үнжілгеліге бүтін да ұлық хиянат салады. Ауруға инанмақлық олманға не терікті демеклік? Адамланы аңыларын жұқлатып, түз ойметерге чырмау болады. Аурудан қорқа білмеклік, ол қызбайлық түлді. Аннан қорқа білмей көкірек тірегені, ол жігітлік түлді, ақылсызлықты. Бұ барудан барсақ, ақыры не болуы белгісізді. Кеш боғыншу кесі бізні масқапқа салырға керек біз. Той ойын еткен тоқтамаса, өлгілеге да алғын замандача көп жүріселе, түкеліге базарлаға барғалнаны әркін айлансала, қолларына резин қол қапла, бетлеріне маскала салмасала, болым түзелікті дерге қиынды. Көп қиылықны көрген милеті біз ненше түрлі еминадан өткенді. Асхак темірні қылычындан құтылғанды. Сталин бұла Берияны қиылығындан айрылғанында да Орта Азия бұла Қазақстанды құм түзлеріне сеніп қалмазға күрешкенді. Шам жұртына Кавказға қайтқыншы тыншылық тапмағанды. Бағалы атала, анала, егечіле бұла қарнашыла. Дүнияны башында қорқуы салған бұл жаңы ауруға керті қарышчылық тантайық. Үйге керіп ешіклері бізні қаты бегітсек, ол бізні қорлай алмаз. Бір әке айны үйде тұрыр амалтын, кесі бізге қиылық салмайық. Жұртымызда, елімізде, жерімізде айтылғанны етер амалтын, түп болып кетмейік. Бұлайда дағда бір затыны үсінен айтырға тыншылыға санайма. Сауын өлгеніңі ұнұттыру дегелей. Бетібізні намысыбызны теплеп, аман сөйлешіп, сыйсыз сөзлі айтып, WhatsApp-қа, Instagram-қа, интернетке бір көп чығабыз. Атыбыз аман бетлі болырға теплеп тұрады. Бүтін дә бір қауым түшіруларыбыз бір-бірлеріне дүнияны аманын құядыла. Башқа милетлерден ұяларға, илғырға да керекті. Қарачайша сөйлешкелдері көрлеріне жетмей, орысша аман сөйлешіп, бедішлікке қаладыла. Өмірледен келген тау адеті бізге намысыбызға бүгін не болғанды? Коронавирус саулығымыздан озып, адеті бізден намысыбыздан да бошарған башылағанды. Бір-бірі бізге аманны құйып, дау салып, терісіні түзіні үзлеп тұрмайын, үйге кіріп, ол айтылған заманны ішінде рахат олтырған ек болмайды. Бізні қыралыны емді жер жүзіні әлімлері бұ ауруға дарман үзлеп күрешеділі. Бірінші препаратла шығып тебіргенділі. Көп тұрмай бізге де жетерілі. Бір кесек төзірген ек болмайды. Бағалы милетім, жер жүзінде көп түрлі ауру болғанды. Алая адам ұлу, аланы барысындан да құтыла барғанды. Ентті Аллах айтса құтылырбыз. Сөзімі аяғында ентті бір кере тілейме. Келігіз кесібізін сақлайық, халқыбызны сағышын етейік, түп болып кетмез үшін біргейік, коронавирус ауруыны алына төзіміз бұла, ақылыбыз бұла бұру салайық. Айду, керсіз, халал, жігер, төзімлі, жігіт, ақылман милетім. Бұ қиын сынаудан бет жарықлы өтейік, кесібізні де бір-біребізні де аяйық, өсіп келген жаш төлі бізге үлгі көргізейік. Барымызда Аллах бұла сақланайық.